Шымкентте Тәукехан даңғылы мен Аймауытов көшелерінің қиылысында болған жол көлік оқиғасынан зардап шеккен ер адам ауруханада қайтыс болды. 1996 жылғы тұрғын 6 күн бойы комада болған. Көптеген сынықтар мен жарақаттар алған ол 2 желтоқсан күні көз жұмды. Дәрігерлер ер адамның қайтыс болғанға дейін жағдайы өте ауыр болып саналғанын айтады. Науқастың жағдайы келген бойда ауыр болып саналды. Есі кома 2 болды. Келген бойда давлениялары гемодинамически тұрақсыз болды. 2 вазопрессорда жүріп отырды. Науқастардың біздің стационарда жаңағы науқас 6 күн өмір сүрді. Біздің өткізілген емшараларға қарамастан науқас 2 сүгіні қайтыс болды. Екінші науқас жаңағы науқастың жұбайы 95 жылғы келген бойда жағдайы ауыр болып саналды. Реанимацияда 2 тәулік ішінде барлық емшаралар жүргізіліп отырды. Емшара жүргізу барысында науқастың жағдайы тұрақталғаннан кейін 28 күні көптеген жарақаттар бөліміне аударылды. Еске салайық, 26 қараша түнгі 3 шамасында Toyota Camry мен VAZ-2190 автокөліктері соқтығысқан. Салдарынан қаланың ерлі зайыпты тұрғыны зардап шеккен еді. Өте ауыр жағдайда ер адам мен оның жүкті әйелі дереу жансақтау бөліміне жатқызылды. Жүкті әйел аман, оның өмірі мен сәбиінің денсаулығына қауіп төніп тұрған жоқ. Науқас бүгін амбулаторлық емге үйіне жіберілді. Айта кетсек, аяғы ауыр келіншек жүктіліктің 10-шы аптасында. Ал Toyota жүргізушісіне қатысты қылмыстық іс қозғалды. Шымкент қаласы полиция департаменті анықтау басқармасы Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 345-ші бабы 2-ші бөлігі бойынша абайсызда адам денсаулығына ауыр зиян келтіруге әкеп соққан жол қозғалысы немесе көлік құралдарын пайдалану ережелерін бұзу фактісі тіркелді. Медициналық куәландыру нәтижелерін алғаннан кейін Toyota Camry жүргізушісі мас күйінде екені анықталды. 2-ші желтоқсанда VAZ-2190 жүргізушісі аурухананың реанимация бөлімінде қайтыс болды. Оқиға Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 345-ші бірінші бабы 3-ші бөліміне ауыстырылды.